Білікті басшы баршаның тілін табады. Ақтөбедегі Назарбаев зияткерлік мектебінің директоры Сәуле Өмірбекова қашанда үнемі оқушылардың ортасында жүреді. 643 баланың жағдайын жасап, тілін табу оңай емес дейді. Бұл мектеп басқа мектептерден өзгеше. Мұнда үздік әдістемелер мен инновациялық тәсілдер бойынша білім беріледі. Физика және математика пәндері тереңдете оқытылады. Таңертең сабақ басталған бойда Сәуле Рахымқызы барлық сыныптарды аралап шығады. Бұл оның күнделікті әдеті. Мұғалімдер мен оқушылардың жағдайын біліп отыруым керек дейді. Білім ордасында барлық жағдай жасалған. Сынып бөлмелері интерактивті тақталар мен компьютермен жабдықталған. Техникалық модельдеу нанотехнология бойынша зертхана сыныптары бар. Біздің мектебімізде оқыған балдар ертең Қазақстанымызды елге танытатын қазақстандық ғалым болады. Елге танытатын доғдыр бола ма, не болмаса кәсіпкер бола ма, қандай қызметпен айналыспаса да, ол біріншіден Қазақстан патриоты болу керек. Білікті басшының жұмысын әріптестері де бағалайды. Қарапайымдылығымен тіл табысқыш қасиетінің арқасында ұжымға сыйлы. Қашан көрсең балалардың ортасында жүреді. Бірге шахмат ойнайды, бірге бақтағы гүлдерді баптайды. Әр оқушының жетістігіне бірге қуанады. Ал балалардың жетістігі мол. АҚШ, Ресей, Индонезия, Германия елдерінде өткен түрлі жобалардан жүлдемен оралған. Бас есебінде бір сөзділігі, қазақта сөз бар, ер мінезі дейді. Ер мінезі деген сөз манағы бір сөзбен көп нәрсені шешіп тастау. Сол жағынан келгенде үлгі тұтуға болады. Біздің мектеп басшымыз өте адамдармен тіл табыса білетін және барлық көшбасшылық қасиеті бар және өте көңілді, ақкөңіл адам деп ойлаймын, адам. Зияткерлік мектебі үш тілде дәріс береді. Оқушылар тілді тез меңгеру үшін шетелден мамандар шақырылады. Нейтан Лолер Америкадан келген. Үш жылдың ішінде қазақ тілінде еркін сөйлейтін болған. Біздің балаларымыз болашақта олар көшбасшылар болады. Ағылшын халық аралық язық. Біздің балаларымыз 11-ші сыныпта, 12-ші сыныпта олар таза ағылшын біледі. Да, тез үйреніп жатыр. Күн ұзағы оқушылармен жұмыс істейтін Сәуле Рахымқызы кеште өз баласының сабағын қадағалайды. Жолдасы мен балалары оның жұмысын түсінеді. Қазір оның жұмысы өте көп, үйде сирек болады. Дегенмен біз оған үйреніп кеттік, себебі Сәуле қызметте де үй шаруасында да барлығына үлгереді. Сондықтан оған барынша қолдау көрсетуге тырысамыз. Жұмыста білгір басшы, үйде қарапайым ана мен жар Сәуле Өмірбекова білім беру саласына осындай үлес қосып жүр. Қалалық мәслихаттың депутаты ретінде халықтың мұң мұқтажында тыңдайды. Қанатты әйел республикалық жобасына қатысып, Дар еріктілер клубына белсенді мүше болған. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбе.